жалғыз басты ана үш баласымен далада қалуы мүмкін. Жалдап тұрып жатқан пәтерін үй иесі тез арада босатуды талап еткен. Шығыс Қазақстан облысы Шемонайха қаласының тұрғыны Кристина Лутай жетімдер үйінде өскен, сондықтан бара қоятын да жері жоқ. Шарасыз ана біздің арнаның тілшілерінен көмек сұрап келді. Мән-жайды Болат Көгенайұлы баяндасын. 26 жастағы Кристина Лутай Бородулиха ауданы Жаңашылбы облыстық балалар үйінің түлегі. Қазір мына Шемонайха қаласының шетіндегі шағын жер үйді уақытша паналап отыр. Айына 25 мың теңге төлейді екен. Оның өзін қожайындары шұғыл арада босатуды талап етіпті. Ал бұдан қымбат баспана жалдауға шамасы жетпейді. Жалғыз басты ана үш баласына алимент алмайды. Өйткені шетел азаматымен ресми некеде болмаған. Өзі құзырлы органдарға бұл туралы арызда жазбапты. Жалғыз табыс көзі балалардың жәрдемақысы. Мужа нет, я не работаю, сижу по уходу. Күйеуім жоқ, өзім жұмыс істемеймін. Кішкентай баламды қарап үйде отырмын. Жалдамалы пәтерден күнде шығарамыз деп есімізді шығарады. Қамқоршылық бөлімінен де келіп тұрмысымызды тексеріп тұрады. Балаларды менен алып қоямын деп қорқамын. Әкімдікке, прокуратураға бардым. Әзірге нақты шешім жоқ. Өзім жетімдер үйінде өскен соң жанашыр ешкімім болмай тұр. Бір көмек болса екен деймін. Кристинаның сөзінше, ол бұған дейін Бородулиха ауданында баспана кезегінде тұрған. Ал Шемонайхаға көшіп келгеніне көп болмапты. Мұндағы кезекке тек осы жылдың наурыз айында тіркеліпті. Жетім балалар тізімінде 218-ші болып тұр. Ал жергілікті әкімдік бұл мәселемен жақсы таныс болғанмен, заң бойынша тұрғын үй қорынан бірден баспана беру қиындау екенін айтады. Өйткені салынып жатқан үйлер саны аз, ал мұқтаждар қатары жыл санап өсіп келеді. Биыл 16 пәтер іске қосамыз, келесі жылы 60 пәтер іске қосамыз, барлығы 76. Кезекте тұрғанымызда 689 адам, оның ішінде жетім балалары санатынан 219, соның өзінде беріп жататын болсақ, және Кристинаға бұл үйлер берілмейді. Бір-екі жылда беру мүмкіндігі жоқ. Бірақ сонымен қатар біз басқа да мүмкіндіктерді қарастырамыз. Көмек көрсету комиссиясы арқылы қазір бұл сұрақты шешуге тырысамыз. Және демеушілерге өтініш береміз. Осындай жағдайды түсіндіріп айтып береміз. Болмаса Шемонайха қаласы болмаса басқа ауыл жерлердегі үйлерден үй алып сол тұрғанға мүмкіндік жасап қарастырамыз. Кристина өз үйі болмағандықтан тіркеуге тұрған үшін де өзгелерге айына 10 мың теңге төлеуге мәжбүр екен. Әкімдіктегілер бұл мәселені де оң шешіп, жатақханалардың біріне тегін тіркелуге мүмкіндік жасалатынын айтты. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Шемонайха ауданынан.